Шымкенттің бетпердесі теміржол вокзалының маңы қашан ретке келеді? Бұл сұрақ бүгін облыстық мәслихат депутаттарын тереңнен толғандырды. Халық қалаулыларын қапаландырған тағы бір мәселе құрылыстар. Құрылысшылар жұртшылыққа кедергі келтіріп жатыр. Тіпті кей нысандарда тротуарларға дейін жауып тастаған. Мәслихат мүшелерінің тұрақты комиссияда талқылаған тақырыптарын тілші тарқатып айтады. Азаматтық мәселелер бойынша өткен тұрақты комиссияда халық қалаулылары барлық сала бойынша жасалған жұмыстардың барысын тыңдады. Көңілден шыққанын құп көрді. Кезек сұрақ-жауап бөліміне келгенде депутаттар біраз проблеманың басын шалды. Теміржол вокзалының айналасын кезінде тазалатып, қазір қайтадан жаңағы дүңгіршіктер салынып, қайтадан базарға айналып кетті. Көрген ластығы адам шыдап болмайды. Былтырғы жылдан бастап КТЖ-ға су толығымен өзін алған. Сол жерде және де оның алдында біз және де толығымен күрделі жұмыстарын жүргіздіріп, қалпына келтіргізіп, және де сіз айтқандай бәрін тазалап кеткен болатынбыз. Одан кейін мына КТЖ біраз облыстарда мына вокзалдарды алды. Бізде де облыста мына мен білетін осы Түркістан, Арыс, мына Шымкент қаласындағы вокзалдарды толығымен өздерінің қарамағына алды. Жалпы содан кейін біраз кемшіліктер шынында қазір орын алып отыр. Теміржол вокзалының бүгінгі халі мынау. Жағдай депутаттар айтатындай ақ, айнала қоқыс басқан, сәулеттен сәнде қалмай бара жатқаны көрініп тұр. Баршаның көріп жүргенін біз көрмесін деді ме, әдегенен теміржол мамандары вокзал маңын таспаға түсірмеуімізді өтінді. Мысалы қарасыз, сіздерімізде енді айтыңызға қарайды. Сұраққа неге? Біз түсірмей қойсаңыз, бірақ өшірсеңіз. Тағы бір мәселе құрылысқа қатысты. Мәселен, Қонаев пен Тәукехан даңғылдарының қиылысындағы мына нысан адам жүретін аяқ жолды жауып тастаған. Тұрғындар тас жолдың бойымен жүруге мәжбүр. Қалай сендер жағы? Қаланың жағы несі бар, қызыл сызығы бар, қызыл сызықтың үстіне шығып, тротуарға дейін алып қоятын кім ол? Бұл жерде жобадан алып бар. Жобадан алыпқан жерді қысқартамыз. Облыстық сәулет құрылысын бақылау басқармасының басшысы Құттыбек Жамашевтың сөзінше, шаһарда құрылыс нормаларын сақтамаған осындай 90 нысан бар. Жақында барлығына шара көріледі дейді өзі. Мұнан бөлек жиында ауыл шаруашылығы, төтенше жағдай, жылу маусымы бойынша мәселелер көтеріліп, көп проблема жақын арада шешілетін болды. Мақпал Ибраим, Антон Семенов, Пернебек Кенжебаев, Нар-Ньюс.